бүгін елбасы словенияның экс президенті данило тюркпен кездесті нұрсұлтан назарбаев қазіргі мадридтік клубтың президентіне астана клубы алаңында көтерілген мәселелерді шешуге белсенді жұмыс атқарғаны үшін зор алғысын білдірді Бас қосуға еуразиялық ғаймақтағы ықпалдастық тақырыбы өзек болды сондай ақ елбасы түркияның бұрынғы президенті абдулла гүлмен жүздесті Нұрсултан назарбаев құрметті қонақтың астана клубы барысында көтерген бастамаларына ризашылығын білдірді өз кезегінде абдулла гүл елбасының аймақтық және еуразия құрлығындағы қауіпсіздік пен келісімді нығайтудағы рөліне жоғары баға берді елбасы британия қазақстан қоғамының төрағасы руперт гудманмен кездесті мәртебелі мейман астана клубының отырысы жоғары деңгейде ұйымдастырылғанын айтты сондай ақ күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді кездесіп талқылауға мүмкіндік жасалғаны үшін елбасыға алғысын жеткізді нұрсұлтан назарбаев біртұтас грузия демократиялық қозғалыс партиясының төрағасы нино бурджаназемен де кездесті қос тарап өңірлік күн тәртібін және халықаралық қауіпсіздікті нығайтудың алдағы перспективаларын жан жақты талқылады